Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырып стандартты түрде жазылған сандармен жасалатын амалдар. Бүгін біз стандартты түрде жазылған сандарды қосып, азайтып, көбейтіп, бөліп үйренеміз. Бірінші біз қосудан бастаймыз. Бірінші мысал. Енді қарасақ, стандартты түрде берілген сандарды қосу үшін ал бізде екі стандартты түрде берілген сандарды қос деп отыр. Енді осындай сандарды қосу үшін біз негізінен назар аудару керекпіз. Onun derecelerini nazar aldıra görürüz. Eğer onun derecelerinin mendiri, onun dereceleri bir deyip olsa, iki ünlü derecesi neredeyse bizde bir deyip. İki ünlü derecesi 5-5'ten olsa, onda biz, alında tırgınlı mantizaların nesi salamız? Kosa salamız. O sekund kosa yandı. So gözde biz 3 bütün 1769'a kosu gerek biz. 4 bütün 121'den kosa yandı. Со көзі мына жерде 9 болады. Мынау 7. Одан кейін мына екеуін қоссақ 9, мына екеуін 7. Тоғызған енді көбейте саламыз просто соңда. Оның 5 дәрежесін көбейте саламыз. Міне, жауап шықты. Со көзі мына бірінші стандарт түрде берілген санға екінші түрде берілген стандарт санды қоссақ, со көзі оның жауабы бізде болады 7.979 көбейту. Onun 5 derecesi olası var. Şimdi ikinci misal. İkinci misal. Şimdi azaytu olsun. 8.114 kubitu onun minus 2 derecesi. Azaytu 2.101 onun minus 2 derecesi. Azaytu kezde de birinci biz nesine qaraymız? No? Derecelerine qaraymız. Onun derecelerine qaraymız. Eğer onun dereceleri bir deyip olsa, onda biz birinci tırgan, birinci tırgan, bizde mantisa o ya. Birincisinin mantisasından, ikincisinin mantisasını azayta salamız. 8 bütün 114 azaytu 2 bütün 101 azaytam sözü 3 1 ondan keyin bütün nəticə qancha oldu 6 köbəytu və ondan keyin 10-nun dərəcəsini yazıb qoysam sözü 10-nun -2 dərəcəsi. İndi cavab çıxdı sözü 6 bütün 113 köbəytu 10-nun -2 dərəcəsi. Endi kəlisi 3-cü misal qarastıraq. Şimdi bunu üçüncü misal var. Şimdi üçüncü misalda biz bilemiz. Standartta sandı, standart sandı kosu için bizde bunu dereceler bir deyip olur. Nacide karasak derecesi her türlü. Sözde biz, şimdi osların derecesini birinci bir deyip olur. Sözde biz karayımız, 2-2 dereceye karayımız. Osu, sözde bunu 5 dereceyini, 10'un 5 dereceyini, 10'un 6 dereceyini karasak, 10'un 6 dereceyini bizde ülken. Şimdi biz buna türlü belgen standart sandının, NATO түрде берілген стандарт санының 10-ның дәрежесіміз қанша келтіру керекпіз? Біз 10-ның 6 дәрежесіне келтіру керекпіз. Енді біз бір нәрсені еске түсіріп өтейік. Енді қарайық. Сол кезде біз білеміз, неге бізде мына алдыңғы сабақта кейін еске түсіріп өтейік, мысалға 20 мың деген сан берілсе, осы санды стандарт түрде жаз десе, біз қалай жазатын едік? 2 көбейту, мына жерде көтерді біз қай жаққа қарап жазатын едік? Сол қарап жазатын едік. 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет жылжытқаным үшін бұны қалай жазатын едік? 2 көбейту 10-ның 4 дәрежесі деп жазатын едік. Сол кезде біз қараймыз. Өтірді біз егер біз өтірді мына айтты. Солға қарап жылжытсақ, мына өтірді. Өтірді солға қарап жылжытсақ, мына жерде көбейтілетін 10-ның дәрежесі несі дейді бізде? Плюс болады, өседі. Түсінді ме? Артады. Енді керісінше қараңдар. 0 бүтін мысалға 113 болсын, 1003 болсын мысалға. Осы жерде 3 көбейту 3 көбейту. Сөзі 10-ның қанша дәрежесі? Мынау бізде мына өтерді біз 3-ке дейін келтіру үшін біз 1 рет, 2 рет, 3 рет қозғайтын едік. 3 рет жылжытатын едік. Сөзі бізде 10-ның -3 дәрежесі болатын еді. Сөзі қараймыз, өтерді біз керісінше 10-ға қарап жылжытсақ, 10-ға қарап жылжытсақ, онда бізде 10-ның дәрежесі несі дейді былай? Кемейді. Егер біз 3 рет жылжытсаң, 10-ға қарай 10-ның дәрежесі 3-ке кемейді. Егер 10-ның мына өтерді егер сен солға қарап 3 рет жылжытсаң, 10-ның дәрежесі несі дейді? 3 рет артады. Егер сен 4 рет жылжысаң, 4 рет артады. Егер сен керісінше былай мысалға 10-ның дәрежесіне өтерді мысалға 4 рет емес, 4 рет емес. Мысалы мына жерде 5 рет қозғасаң да қарайық, мысалы 20 мыңды алайық. Өтерді 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет, мысалы 5 рет мына жаққа жылжысаң, онда бұл қалай болады? 0.12 көбейту. Енді өтерді сен қанша рет жылжыттың жоқ? 5 рет қозғадың ба? 1, 2, 3, 4, 5 солға қарай. Сондықтан да бұның дәрежесі қанша болып кетесің де? Оның 5 дәрежесі болып кетеді. Қазір мына есеп шығарған кезде осы ережені қолданамыз, түсінікті ма? Сол кезде тағы бір рет айтайын. Егер біз өтерді солға қарап жылжытсақ, оның дәрежесі артады.
Керісінше үтірді оңға қарап жылжыса, онда оның дәрежесі несейді кемейді. Енді қарайық. Енді біз оның 5 дәрежесін, енді мына ереже пайдаланамыз. Оның 5 дәрежесін оның 6 дәрежесі қылу үшін біз мына үтірдені біз арттыру керекпіз, дұрыс па? Арттыру үшін, мысалы мына үтірді үлкейтуін, оның дәрежесін азайту үшін, үлкейту үшін біз мына үтірді не істейміз? Сол кезде біз қай кезде үтірді солға қарап жылжытсақ, мына солға қарап жылжытсақ, онда мына жерде оның дәрежесі артады. Егер біз бір рет оңға қарап жылжытсақ, мынаның дәрежесі несейді? Бірге артады. Түсінікті ма? Сол кезде бір рет оңға қарап жылжытсақ, сол кезде мына үтірді оңға қарап бір рет жылжытсақ, былай. Былай бір рет жылжытсақ үтірді. Онда бізде пайда болады, сол кезде 0,758 болады. Үтірді бір рет қозғаны үшін. Мына жерде оның қанша дәрежесі болады уже? 6 дәрежесі болады. Плюс 2,871 көбейту оның 6 дәрежесі. Міне, дәрежелер бірдей болды. Енді алдында тұрған матрицалармен не істей береміз енді біз? Жұмыс істей береміз, болды. Кеттік бастайған сол кезде. 2,871 қосу 0,758. Енді қосайық. 1-ге 8 қоссақ 9, 7-ге 5-ті қоссақ қанша? 2, мына жерде 1 ойда бар. Сол кезде мынаның барлығын қоссақ қанша болады? 9. 1-ге 8 қоссақ 9, оған 7-ні қоссақ 6. Қайта мынаның ішінде не бар? Бізде мына жерде 1 ойда бар. Сол кезде 1-ге 2-ні қоссақ бізде қанша шығады? 3,1629 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. Міне есеп шықты. Сол кезде 3,1629 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. Түсінікті ғой? Біз мына жерде ережені пайдаландық, түсінікті ма? Үтірді сол қарап жылса 10-ның дәрежесі артады. Оңға қарап қозғаса онда 10-ның дәрежесі кемейді. Енді қарайық азайту кезде. Азайту кезде де біз мына жердегі 10-ның дәрежелерін бірдей алу керекпіз. Түсінікті ма? Бірақ қайсын түрлендіреміз? Енді біз мына кішісін түрлендіреміз, түсінікті ма? Үлкеніне тиіспейміз. Сол кезде бізде кішісі қайсы болып тұр? 10-ның минус 10 дәрежесі болып тұр. 10-ның минус 10 дәрежесі 10-ның минус 8 дәрежесінен бізде кіші. Сондықтан да бізде мына 10-ның минус 10 дәрежесін біз 10-ның минус 8 дәрежесіне түрлендіріп алу керекпіз. Себебі біз кішісін үлкеніне қарай не істейміз? Түрлендіреміз. Түсінікті ғой? Үлкеніне келтіреміз. Енді мынаны түрлендіру, мынаны 10-ның минус 8 дәрежесі қылу үшін біз мына үтірді керісінше біз қай жаққа қарап жылжыту керекпіз біз? Оңға қарай, солға қарай 2 рет жылжыту керекпіз. Сол кезде не істейді мына жерде? 10-ның дәрежесі артады бізде, қарайық. Бір рет жылжысақ бізде мынау 0, егер бір рет жылжысақ 0,572 көбейту 10-ның 1 дәрежесі болады, түсінікті ма? 5,178 ол бізде былай өзгереді, түсінікті ма? Егер біз үтірді тағы бір рет былай жылжысақ, үтірді тағы бір рет былай жылжысақ үтірді, онда бізде 0,10,572 көбейту 10-ның 2 дәрежесі болып түрленеді мынау 5,178, түсінікті ғой? Ол кейін мынау 10-ның минус 10 дәрежесімен көбейтіледі да 10-ның 2 дәрежесі. Сол кезде бізде не пайда болады? 10-ның минус 8 дәрежесі пайда болады. Сол кезде осыны сөйтіп жазайық енді. Біз үтірді былай не істедік? Үтірді бүйтіп 2 рет жылжытамыз да. Үтірді 2 рет бүйтіп жылжытамыз да. Мына 10-ның дәрежесін не істейміз? 2-ге кемітеміз. Сол кезде бізде болады 2,10,000-9,785 көбейту 10-ның минус 8 дәрежесі азайту 0,10,572 себебі үтірді біз 2 рет жылжыттық. Көбейту 10-ның минус 8 дәрежесі. Міне. Оның дәрежелерін теңестірдік. Енді біз алдында тұрған матрицалармен істей береміз. Жұмыс жасай береміз. Біріншіден екіншісін азайтып тастаймыз. Азайтып тастағанда 2,10,000-9,785 азайту 0,10,572. Азайтсақ 3, азайтсақ 1, азайтсақ 2, одан кейін 9, үтір, мына жерде 2 шығады. Міне жауап шығады. Көбейту 10-ның қанша дәрежесі? Минус 8 дәрежесі. Жауап осы болады бізде. Енді тағы бір мысал қарастырайық. Енді соңғы мысал қарастырайық. Мына жерде былай болған екеуінің де дәрежелері бірдей болып тұр. Міне. Енді біз не істейміз? Матрицалармен жұмыс істейміз. Біріншісінен екіншісін азайтып тастаймыз. Азайтып тастайық. Сол кезде 4,186 азайту 4,172. Сол кезде 4, мына жерде қанша болады? 1 и 0. Сол кезде мына жауап қанша? 0,14 көбейту 10-ның 3 дәрежесі.
Енді бірақ бізде қараңдар, жауабын бізде осылай қалдырмау керекпіз. Стандарт, мысалы, стандарт саннан стандарт санды азайтқан кезде бізде жауабынан не шығу керек? Соңында стандарт сан шығу керек. Мынау бізде стандартты түрдегі сан емес, стандартты түрдегі сан емес. Түсінікті. Неге? Стандартты түрдегі санда мына а-ның мәні бізде 10 мен 1-дің арасында жатуы керек. Мынау бізде 10 мен 1-дің арасында жатқан жоқ. Сондықтан да бұны біз не істейміз? 1/10-нан 4 дейміз, көбейту. Біз білеміз оны, үтірді егер біз өтірді біз мына жаққа қарап қозғаса, мында 10-ға қарай жылжысақ, онда бізде дәреже не істейді бізде? Кемейді. Сол кезде 10-ның минус 1 дәрежесі көбейту 10-ның 3 дәрежесі. Сол жауабы бізде не шығады? 1/10-нан 4 көбейту 10-ның 2 дәрежесі болады. Міне. Соңғы жауап бізде осылай. Осы түрде стандарт түрде берілу керек. Түсінікті ғой? Енді стандарт санды стандарт санға көбейтейік. Бұл енді оңай. Енді бұны көбейтетін кезде бірінші мынау алдында тұрған мантисаларын бірінші көбейтіп аламыз. Мантисасын мантисасына 10 дәрежесін 10 дәрежесін көбейтеміз болды. Міне, біріншісі сол кезде 2/10-нан 1-ді көбейтеміз 3-ге. Сол кезде ол бізде қаншаға дейін болады бұны? 6/10-нан 3 болады. Одан кейін 10-ның 3 дәрежесін көбейтеміз 10-ның 7 дәрежесіне. Ол бізде болады сол кезде 10-ның 10 дәрежесі. Бұл жауабын кейін осы екеуін есе саласың, бірақ көбейтіп жазып қоя саласың. Сол кезде 6/10-нан 3 көбейту 10-ның 10 дәрежесі деп түсінікті ғой. Сол кезде стандарт түрдегі санды стандарт түрдегі санға көбейтетін кезде мантисасын көбейтесіңдер. И не істейсіңдер? Мынау дәрежесін, оның дәрежесін, оның дәрежесін көбейтіп жауабын жазып қоясыңдар. Егер бізде қараңдар, кейбір кезде былай болады. Тағы бір мысал келтірейік. Енді екінші мысал мынандай болсын мысалға. 4/10-ның 2 дәрежесі көбейту 5/10-ның -4 дәрежесі. Сол кезде бірінші не істейміз? Жаңағы дәреже. Мантисасын көбейтеміз. Ол бізде 20-ға тең болады. Мұнан кейін 10-ның дәрежелерін көбейтеміз. 10-ның 2 дәрежесі көбейту 10-ның -4 дәрежесі. Бізде болады сол кезде 10-ның -2 дәрежесі. 2-ге -4-ті қоссақ бізде -2 болады. Енді осыны жазайық сол кезде. 20/10-ның -2 дәрежесі. Бірақ мынау әлі не болмайды? Жауап болмайды. Бізде білеміз, стандарт санды стандарт санға көбейткен кезде де соңғы жауап бізде стандарт сан болу керек. Не істейміз біз? Мына үтірді не істейміз? Солға қарап жылжытамыз. Жаңа айттық, егер үтір солға қарап жылжытса, онда 10-ның дәрежесі не істейді? Артады. Сол кезде 2/10-ның 1 дәрежесі болады. Ол 10-ның -2 дәрежесімен көбейтіледі де, соңында жауап бізде не шығады? 2/10-ның -1 дәрежесі болады. Түсінікті ма? Егер біз 10-ның -2 дәрежесін, 10-ның -2 дәрежесін 1-ге арттырсақ, не істейді? 10-ның -1 дәрежесіне түрленеді. Міне, соңғы жауап бізде осылай стандартты түрде болу керек. Енді бөлуге мысал келтірейік. Мысалға, бөлуде 8/10-ның 4 дәрежесін бөлу керек 2/10-ның -2 дәрежесіне. Тура жаңағы ереже. Сол кезде біріншісін екіншісіне бөлеміз. Мантисалар 8/2 ол бізде қаншаға тең? Ол бізде 4-ке тең. Тура сол сияқты. 10-ның 4 дәрежесі бөлу 10-ның -2 дәрежесі. Ол бізде болады 10-ның 6 дәрежесі. Білеміз ғой неге? 4 + -2 бізде 6-ны береді. Енді осыны жазып қоямыз жауап. Сол кезде бұның жауабы бізде 4/10-ның 6 дәрежесі болады деген. Енді осыған тағы бір мысал келтірейік. Енді екінші мысал. 7/10-ның 2 дәрежесін бөлу керек 14/10-ның -3 дәрежесіне. Жаңағыдай біріншісі бірінші тұрғанды екінші мантисаларын бөлеміз. Сол кезде 7-ні қаншаға бөлеміз? 14-ке бөлеміз. Сол кезде бізде не шығады? 0/10-ның 5 болады. Тура солай 10-ның 2 дәрежесін бөлеміз 10-ның -3 дәрежесіне. Ол бізде болады 10-ның 5 дәрежесі. Түсінікті ғой неге 5 дәреже болды? 2 + -3. Сол 2 - плюс болып кетеді. 10-ның 5 дәрежесі. Енді жауабын жазайық. 0/5 / 10-ның 5 дәрежесі. Бұл бізде әлі не емес? Жауап емес. Бізде жауабы стандарт түрде болу керек. Сол кезде мына көбейтіліп тұрған а-ның мәні бізде 1 мен 10-ның арасында жатуы керек. Сол кезде 5/10 дейміз де, үтірді біз 10-ға қарап жылжытқанымыз үшін мына дәрежені істейміз, 1-ге кемітеміз. Көбейту 10-ның 4 дәрежесі болады. Міне, жауап соңғы жауап бізде осы болады. Осымен бізде сабақ бітті. Сабақтың соңында тест және оның шығару жолы болады. Жақсы, сау болыңдар.